Сәлем барлықтарыңызға, каналыма қош келдіңіздер. Үй жағдайында осындай ерекше шұжықтарды дайындап көрсететін боламын. Толықтай видеоны қарап, сізде жасап көріңіз. Ең алдымен бізге осындай тартылған ет, сиырдың еті, менде морозникке қатырып қойылған түрі, ертіп аламыз. Үстінен осындай болгар бұрышын, пиязды, осындай кинза немесе укроп салсаңыздар да болады. Осылай ұсақтап турап алатын боламыз. Дәміне қарай тұзын, кристаллик, қара бұрыш, паприка, еттің немесе кез келген дәмдеуіштер салсаңыздар болады. Осы зірәні да салып жіберсеңіздер ерекше дәм береді. Аздап 1-2 штук чесногымызды да қосуды ұмытпайық. Ол да ерекше дәмді болып шығады. Енді қолымыздың көмегімен жақсылап араластыратын боламыз. Осы жерде 50 грамдай су қосып жібердім. Су қосыңыздар, өйткені құрғақ болып қалады. Жақсылап барлығы бірігіп, дәмдеуіштер сіңіп, араласқанша араластырып, мұжғылап алатын боламыз. Менде осы жерде сиырдың аш ішегі жақсылап жуып алдым, тұзға 1-2 қайтара жуып алдым. Содаға жусаңыздар да болады. Осылай су кәдімгідей ағарып, тазарғанша жуып аламыз. Осындай баклажкаға ішекті тығып, осылай жіппен байлап қойсаңыздар өте ыңғайлы болады, бізге салғанға шығып кетпейді. Енді ақырындап салатын боламыз қолымыздың көмегімен. Мына осылай аздап су құйсаңыздар, өзі ақырын жылжиды, құрғақ болып қалмасын. Бізде фаршымыз өте майлы емес, өте құрғақ емес, кәдімгі орташа фарш бізде. Міне осылай ақырын жылжиды. Ақырын етіп жылжытып отырыңыздар, өткен біздің ішегіміз өте жұқа болғандықтан жыртылып кетпесін, жаймен қолымыздың көмегімен қысып отыратын боламыз. Осы жерде ауа қалып жатыр, оны сосын шығаратын боламыз. Міне осылай барлығын салып аламыз. Қалған ішек болса алып қойсаңыздар болады. Менде нақты білмеймін, осы жерде 1 килограмм фарш қолдандым, бірақ осылай қалған ішегімді алып қойдым. Келесі жолда жасай беруге болады. Морозникке қатырып қойсаңыздар, жіптің көмегімен осылай байлап шығатын боламыз. Кез келген жерінен байласаңыздар болады. Үлкен етіп, немесе кіші етіп, менде орташа етіп байлап шықтым. Осындай әдемі болып шығады. Мына жерде қазір ауасын біз иненің көмегімен тесетін боламыз. Бірінші қазанымызға жақсылап орналастырып алайық. Міне бізде ине, осыны 1-2 қайтара жан-жағынан барлық жерден тесіп шықсаңыздар, ауа өз жаймен кете бастайды. Енді толтырып су құямыз, қазанымызға 2 сағатқа қайнататын боламыз. Біздің мына қайнап шықты. Енді осындай қайнаған күйде көбігін алып, осындай жапырақ салып қойсаңыздар, иісі шықпайды. Біздің шұжығымыз пісіп, дайын шықты. Мен осыны 2 сағат пісірдім. Сосын таңертең пісірдім, кешке бірақ алдым. Суынан алмаймыз, сразу өзінің суымен тұру керек. Суыған соң бірақ алатын боламыз. Осылай кесіп, өзінің суына жақсылап жуып аламыз. Осындай әдемі болып шығады. Өте ыңғайлы, жегенге керемет шұжықтар шықты. Енді тапамызға қызып тұрған аздап сұйық май қосып, 2 жағын 2 шетін қызартып алатын боламыз. Ол да бір сәнді болып шығады. Осылай, міне өте әдемі, керемет болып шықты. Мен ауызашарға жасадым осыны. Дәмі де ерекше әрі сулы, құрғақ емес болып шығады. Міне осындай түрі де көріп тұрғандарыңыздай өте әдемі болып шықты. Осылай кесіп, қонақ келгенде ауызашаға жасасаңыздар болады. Дастархан ол да бір сәнін келтіреді. Үйде жасап жеуге болады осындай шұжықтарымызды. Егер каналым ұнап жатса, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарияда жазуды ұмытпаңыздар. Каналымның дамуына үлестеріңізді қоссаңыздар екен. Міне керемет сәнді болып шығады. Ас болсын сіздерге. Рахмет.